Сәлем достар, сіздермен бірге Куба и бүгін біз. Өткені мына Алматы аренада Мамай сөйлеген кезде бәріміз ұйып тыңдадық Мамайды. Мамай не айтады, сол болады деп. Арттарын жинастырыңдар, ештеңені қиратпаңдар, өздеріңе бәле болады деп, бүткіл жастарды аузына қаратып, Мамай өзінің позициясын айтты. Және де біз биліктен нені талап еткіміз келеді, сол ойымызды жинақтап барайық деп, бізді дайындап кәдімгідей дұрыс айтты. Просто площадьқа жеткізбей, бізді уже адамды деген адам күтіп алу керек қой негізі. Адамдар келатыр ма площадьқа, оны адамдар күтіп алу керек. Танкілер емес, андай бронежилет киіп алған машина емес, мылтық асынып алған армия емес, адамдар күтіп алу керек. Билік, құзырлы органдар, және де ел зиялылар жиналып, так, талпа келдіңдер ме? Естіп жатырмыз. Алматы аренадан келсіңдер. Қандай талаптарың бар? Біз тыңдайық. Мына милиция сіздерге қастандық жасамау үшін осы жерде тұрады деп айтса, өкінішке орай ондай болған жоқ. Тек площадьқа адамдар келді, пат-пут бастап кетті. Ар жағы уже правду не нашли. Көріп отырғандарыңызға рахмет. Бұл туралы не ойлайтындарыңызды комментарияда күтемін. Егер де видеоны жатса лайк басуды ұмытпаймыз достар. Сау болыңыздар.